Бүгіне бастап Қазақстан ұлттық телеарнасы Жат Бауыр телехикаясының 2-ші маусымын көрсетуді бастайды. Бұл сериал эфирге шыққаннан бері кең аудитория жинап, көрермендердің қызығушылығына ие болған. Телетуындыда қазіргі замандағы өзекті мәселе қамтылады. Ол ағайын туыстың арасындағы қарым-қатынас. Себебі бүгінде сананы тұрмыс билеген уақытта туған туыстың арасы алыстап бара жатқаны рас. Ал билік пен байлыққа таласқан жомарт пен әлем бір мұраға келе ме? Абысындар арасында ауызбіршілік табыла ма? Тілшіміз İkinci маусымның ерекшелігіне екпін сүреді. Жат Бауыр телехикаясы Қазақстанда ғана емес, алыс жақын шет елдерде де танымал. Корпорация өндірген сериалдар 20-ға жуық елдің телеарналарына және онлайн платформаларына сатылды. Жалпы бөлімі 1000-нан асатын 50 телехикая өзге тілдерде көрсетілді. Мысалға Жат Бауыр сериалын Қытайдағы қандастарымыз сүйсініп көреді. Бауыр сериалын интернет арқылы көрдік. Тамаша сериал. Екінші маусымы жақында шықпақ шекен. Өзіміздің жұңғылық актері Абылай қатысыпты. Тездірек шығын асыға күтеміз. Рас, Қытайда танымал актер Абылай Айдынұлы Жат Бауырдың 2-ші маусымында қастер атты кәсіпкердің рөлін сомдаған. Сценарий, түсірілім барысы және тұтас телетуынды көңілінен шыққан. Ол алдағы уақытта тағы да қазақстандық әріптестерімен бірлесе жұмыс істеуге мүдделі. Мен осы жұңғо елінде актерлік саласында істегеніме бірталай жыл болып қалды. Осы жолы Қазақстан Жат Бауыр 2-ші маусымына қатынасқаныма мен сондай қуаныштамын. Сіздерге де рахмет. Өздеріңізді де жұңғыға қарыз аламын. Келіп ойнаңыздар. Екі елдің ынтымағы жалғаса берсін. Кино саласындағы берекесі де көп деген ұзаққа шапсын деп ойлаймын. Шығармашылық ұжым 2-ші маусымға екі есе дайындықпен келген. Саналуан локация, шытырман оқиғалар, күрделі образдар және жаңартылған актерлік құрам бар. Бұдан бөлек 2-ші маусымда көрермен кейіпкерлерді басқа қырынан танып таңдануы тиіс. Жат Бауыр телехикаясында өмір бар, тағдыр бар, қуаныш бар, сатқындық бар, сағыныш бар, махаббат бар, достық бар. Жалпы отбасылық драма. Жалпы Қазақстан телерадио корпорациясында жыл сайын 160-180 бөлімге дейін 10-13 телехикая түсіріледі. Өткен жыл отандық телеарналарда көрсетілген топ 10 телехикаяның 8-і Қазақстан телеарнасының өнімі. Биыл 162 бөлімнен тұратын 12 телехикая түсіру жоспарланып отыр. Ал Жат Бауыр телехикаясының 2-ші маусымы бүгіннен бастап дүйсенбі жұма күндер аралығында сағат 21:25-те эфирден көрсетіледі. Азамат Бейбітұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.